көршіміз ресейде де жағдай мәз 40 ресейдің қырыққа жуық өңірі екі жүзден астам елді мекені мекен көктемгі су тасқынымен күресуде орынбор облысына арнайы ұшақпен түкпелі дамба жеткізілді ал орынбор қаласының әкімі жайықтағы су деңгейі 1010 сантиметрге жеткен хабарлады эвакуация жалғасуда орыскыде 7 мыңнан астам үй су астында қалды рос гидрометтің қорған облысында ертең су тасуы мүмкін су деңгейі күрт көтеріліп жұмысшылар бөгетті нығайтуда кейбір аудандарда профилактикалық эвакуациялау жүргізіп жатыр қазірдің өзінде жеті жүзге жуық тұрғын қауіпті аймақтан көшірілді орынбор түмен қорған облыстарында төтенше жағдай режимі ұзартылды